Сәлем достар, сізбен бірге мен әрине Ержо, қасымда әрине Кызы Айс. Чотам, чотам. Ал енді біз Кбрикта топ-1 Айсұлтан екеуміз топ-1 ала аламыз ба деген видео, ботский аккаунтпен топ-1 ала аламыз ба деген видео істейтін боламыз. Сізбен бірге мен әрине Ержо, қасымдағы Кызы Айс. Егер мен до конца видео шығаруды енді жоспарлап отырмын. Енді монтаж сап көрем. Енді Кбрикке кеттік, бастайық. Достар, біз енді түсіп баратырық. Ойбой. Кеттік, Бимасаки. Бимасакиға кетеміз, достар. Айсұлтан кім десеңіздер, ол менің ол менің братчикам. Енді біз қаз қандай енді енді ботский аккаунтпен енді білмеймін енді қалай. Бір алуымыз керек біз. Ботский аккаунтпен. Так, так. Енді бірінші UMP деген оружие түсті. 8. Так, Скар болды ғой, шанс жоқ қой екеуінің. Бәріне. Кеттік пика. Шак, шак, шак. Шак. Мыш. Держи. Қасымда адам. Ё-моё, қасымда адам ей. Бір, екі, екі. Отырдың ба? Ей. Екі. Рош. Кәм. Тағы да болу керек. Біз негізі мықты ойнаймыз ғой, негізінде біз ботский аккаунт ойнаймыз, бізді ботқа қылмаңыздар. Е. Негізі біз мықты аккаунтпен ойнасақ ешкімге шанс жоқ. Е. Так, біз бірақ, бірақ, достар, бірақ адам біреу нок. Хорош. Так, менің қасымда адам, мен бұны өлтіре аламын ба, қазір көремін. Так, мына жақта адам. Басына жатсаң. Так, менде қандай оружие? Так, бір давай, UMP-мен ойнай берейін до конца. Өйткені Достар, осындай челлендж істейміз бұл видеода. Бұл видеода тек қана бірінші тапқан оружиемен ойнаймыз тек қана. Достар, еще бір жаңалық. Ал егер тағы да бұл видеода 10 лайк жиналып кетсе, қайтадан қиын-қиын челлендждер істейтін боламыз. Енді біз өзіміздің мықты аккаунттарымызбен ойнайтын боламыз. Қазір мен осыны ала алайын да, аз ешкімге шанс жоқ қылатын боламын. Так, мен қасымда адам жүр ма? Так. Бізде нок па? Е, нок. Хорош. Дробовикке не бар ма? Патрон. Жоқ. Біз енді пикке барайын деп жатырық, достар. Адам қалмады, біз өлтіріп жібердік. Тоқта, тоқта, мінти, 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 мінти. Қаяқтасың? Мінти. Достар, бізде адам, бізде адам. Так, мен, тоқта, менікі, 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 менікі. Алдымызда адам, алдымызда. Екі адам. Мынау анау. Біреу нок. Анам дайып етші. Достар, біз енді пикке келдік. Дави етіп қойған. Дави ма анау? Менің килім дави ма? Дави еткен жоқпын мен. Бәрі. Шақ, шақ, шақ. Нок, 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 нок. Негізі ботский аккаунтпен топ-1 алу енді смело ғой. Монстрлар болса. Так, біз енді аптечка жеп жатырмын. Ей, ей, адам. Давай, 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 давай. Қыпсас, қыпсас. Қыпсас, кет, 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 кет. Қашып кетті. Қуала дейсің ғой, короче. Болды, нок. Хорош. Так, менде неше килл? Так, менде неше килл? Тоқта, тоқта. Так, Айсұлтанда 6 килл, менде 4 килл. Жеке біз Клокторге баратырмыз. Қазір Клокторге барғандағы видеоны салатын боламын. Жеке біз Клокторге келатырмыз. Енді қазір біз сол жердегі адамдарды қопарып кететін боламыз. Так, біз екеуміз қазір адамдарды қопарып кетеміз. Так, мына жердегі адамды іздеп қайтайын. Так, мына кепті алып алайын. Адамдарды қопарайын. Так, о, ясырып. Ясырып бар екен. Бізде әлі 25 адам қалды. Сол 25 адамның бәрін өлтіріп тастау керек қой, короче. Достар, Клоктарды адамдар бізді көріп қашып қорқып кеткен ғой, достар. Бізді қопаратын. Достар, осы видеоны до конца көріңіздерші. Короче, қызық жерлерін салып отырамын ғой. Короче, қызық жерлерін салып отырамын ғой. Әлі 25 адам көп, бірақ зона дегенді кішірейіп жатыр. Бірақ ше адам тауып жатқан жоқпын не қылса. Енді осы. Еба, достар, бізде адам қалса ананы өлтіретін боламыз. Так, менің қасымда адам, қазір мен оны өлтіріп тастаймын. Деп па? Мә саған. Так, пикта адам аз ба десем, көп екен ғой бізде. Так, сенде қанша адам бар? 9. Сұлтанда 9 килл екен. Короче, бізде 13 адам қалды, 5 килл, короче. Енді тағы да адамды іздеп өлтіріп тастау керек. Ойлаңыздаршы, 48 адамға шығып жатыр ғой, отрядқа болып. Мына боттар ойнай өлмейді негізінде. Қасындағы қызы Айс екеуміз ғана ойнап жатырмыз. Достар, сіздер 5 лайктан ассаңыздар, Ерзок екеуміз СНС тұратын видео жасаймыз. Бірақ челлендждер болады. Көп челлендждер істейміз ғой, короче. Так, бізде енді көп жыл жасап, бірақ оны, короче, білмеймін енді, түсіре қалдым ба? Енді түсіретін болам, жеге. Аха. Ой, бля. Енді біз енді бір адам ғана қалды. Енді соны өлтіру керек. Неге смело келіп өлтіріп жатсаң десеңіздер, біз енді ботский аккаунтпен кібіретімізге бот. Енді не деп па? Енді бір адам қалды, соны өлтіру керек. Сөйтіп енді сол видеомыз аяқталады. Сіздер лайк бассаңыздар, бір палочка бассаңыздар, біз көп видео істей береміз негізі. Просто сіздер лайк баспайсыздар, Маған қалдыршы, маған қалдыршы деп өлтіріп тастайсың, короче. Достар, осымен видеомыз аяқталды. Енді біз бот қарасынданшы, біз енді жаман ботпыз ғой. 8-9 килл істеп тастадық. Енді да. Жігіттер, осымен видео аяқталды. Сіздерге видео ұнады деп ойлаймын. Енді YouTube-ты қарап отырсаңыздар, тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Ал, всем давайте. Айтпайсың ба? Ай, давайте, достар. Лайк басып тіркеліп кетейік. Давайте.